Арма ардақта ғайын. Есен сіздерме әлеумет, өздеріңізбен бірге әдеттегіде жанға шуақ, көңілге қуаныш сыйлайтын жаңа күн бағдарламасы. Біздің шығармашылық топ сіздерге тікелей эфирде алдағы 1 сағат 20 минут бойы көтеріңкі көңілге сыйлауға уәде етеді. Бүгін 25 қыркүйек аптаның 2-ші күні. Бүгінгі күнге жоспарлаған күндеріңіз тек сәттімен болсын дейміз. Әрбір сәт жағымды әсерге, ал әрбір күн маңызды оқиғаларға толы болсын деген ниетпен бағдарлама шымылдығын әуелеген әсем әнмен тіреміз. Қабыл алыңыздар. Көзімді ашсам, ойланамын жаным сені аңсап, толғанамын жаным көз алдыма, бірден сен келесің дем бересің сен. Бағдаршамдар бір ұшып бір жанып сансыз көлік, жатырсын баяғы көп ішінде, сені іздей берем үміт үзбей келем. Жауса да жан бір құлағыма, қойылады әндер үнімменен. Балдай тәтті үнімсің, шаттығымсың сен. Көп ішінде жүрсімде тағы жүргендеймін, бір өзің мен жаным күнім көкте, сені іздей берем жүрек дірілдейді. Баста барлығын, бүгіннің жұмбақ тағдырың, ертеңнен емес бүгіннен басталсын сенің әр күнің. Бүгінгі күн үлкен сый, сондықтан бүгінімізді қадірлей білейік, бағамына жете білейік көрермен. Дәл осы күннің сіздерге ұсынар тосын сыйлары толастамасын хабарымызды біз одан әр жалғастырамыз. Биыл Шырайлы шаһарымызға 200 жыл.
Осынау торқалы тойымызды жыл басынан бері мазымды да ерекше шаралармен атап өтудеміз. Осы орайда айта кетейік, күні кеше қала тұрғындары арасында салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған велошеру ұйымдастырылды. Сырана монументінен бастау алған игілікті шараға 200-ден астам жерлестеріміз қатысып, белсенділік танытты. Иә, бүгінде таңнан бері бұл шаралар жалғасын табуда. Сағат 11-де Абай аллеясында Абай дана, Абай дара қазақта әдеби жыр марафоны өтсе, ал санаулы минуттардан соң өнер арбатында Қызылордам туған жерматты суретшілер байқау ұйымдастырылады. Қымбат көрермен, қала күніне орай өткізілетін ауқымды шаралардан біздің шығармашылық ұжым күнделікті өздеріңізді хабардар етіп отырады. Бұл мерейлі мерекенің ең маңызды сәті 28 қыркүйекте эстрада жұлдыздарының қатысуымен өтетін гала-концерт. Құрметті қызылордалықтар және қала қонақтары, 28 қыркүйек сағат 20-да орталық алаңда Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойына арналған мерейлі мерекеңмен сүйікті Қызылордам атты мерекелік гала-концертті тамашалауға шақырамыз. Сіздер үшін Қазақстан эстрада жұлдыздары ән шырқайды. Қайрат Нұртас, Төреғали Төрәлі, Ерке Есмахан. Кеш жүргізушісі эстрада жұлдызы жерлесіміз Мадина Садуақасова. Сондай-ақ кеш қонақтары Құдайберген Бекіш, Бақтияр Тайлақбаев, Жеңіс Сейдоллаұлы, Елена Әбдіқалықова, Жеңіс Сқақова, Дүсенхан Сыздықов, Гүлнұр Оразымбетова, Алмас Кішкенбаев, Серік Ибрагимов. Мерейлі мерекеде мерекелік отшашу. Сәні мен салтанаты жарасқан шаһарымыздың мерейлі мерекесін бірге тойлайық. Осынау қызықты да ерекше кештің куәсі болуға асығыңыздар көрермен. Ал бағдарламамызды одан әрі жұлдыз жорамал айдары жалғастырады, экраннан алыстамаңыздар. Тоқты. Бүгін тоқтылар үшін маңызды таңдау жасауға өте қолайлы болмақ. Қай жолдың дұрыстығын анықтау өз еркіңізде. Соңғы шешім қабылдамас бұрын анық қанығына көз жеткізіп алған абзал. Торпақ. Торпақтарға алға қойған мақсатқа жету үшін бекем жоспар құрған абзал. Бұл сіз үшін басты ауыртатын қиын мәселе болып көрінер. Бірақ күш қайратыңызды біріктірсеңіз, бәрі тез шешімін таппақ. Жауынгерлік рухыңызды жоғалтып алмаңыз. Егіздер. Егіздер үшін бұл күн сәтті болады. Көздеген мақсатқа жету үшін қолайлы кезең. Білімін жетілдіремін деген үмітте жүрген егіздер үшін таптырмас сәт. Жеке өміріңізге көп көңіл бөліңіз. Шаян. Күн жаңалыққа толы болады, ал күн соңында сіздің беделіңіз өзінің шарықтау шегіне жетеді. Бүгін көп деген шаруаларды оңай шешесіз. Арыстан. Бүгін өмірдің барлық жағынан сізді сәттіліктер күтіп тұр. Қызметте, оқуда оң нәтижелерге қол жеткізіп, марапаттауға ие боласыз. Бүгін айналаңыздағыларда адалдық пен белсенділік қызады, соның нәтижесінде сәттіліктерге жол ашылады. Бекеш. Бүгін ойланып, толғанып, өткен күнді сарапқа салуға ыңғайлы уақыт болмақ. Жаңа тың ойлар да келуі мүмкін. Өз пікіріңізді соңына дейін сақтаңыз. Сонда ғана арманыңыздың орындалу бақытына ие боласыз. Таразы. Сізді ауыр әрі қызық күн күтіп тұр. Бүгін қаржы жағынан қиналып, көңіліңіз жабырқауы мүмкін. Жақын досыңыз ақшадан тарығып, көмек сұрауы да ықтимал. Жұмыс басыңыздан асып, сабыр сақтау екіталай болуы мүмкін. Сарышаян. Бүгінгі күн ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін анықтап, дұрыс шешім қабылдауға қолайлы. Айтқан ақылды сараптап, керегін алғаныңыз абзал. Кешке қызғанышқа бой алдырып, сүйіктіңізбен сөзге келіп, жақындарыңызбен ренжісуіңіз мүмкін. Сабыр түбі сары алтын. Мерген. Басқара білу қабілетінің арқасында махаббатта жол болады. Жалғыз жүрген мергендер үнемі серігін іздеуде асқан белсенділік танытады. Әртүрлі саладағы адамдармен оңай тіл табысады. Тауешкі. Ісіңіздің алға басуы сіздің сабырлығыңызға байланысты. Тым ұшқалақтық сізді көп жолдан айырады. Сабырлы болсаңыз, сізде бәрі де болмақ. Күннің соңында сүйгеніңізден хабар күтіңіз. Ол сізді қуантады. Жақсы жаңалығы бар. Сізден асқан бақытты жан болмайды.
суқиғыш. Сізді өзгерту мүмкін емес. Ешкіммен және ешқашан. Махаббат пен сәттілік сізбен бірге. Қазіргі уақытта сіз көп деген жетістіктерге, биік белестерге жеттіңіз. Ол сіздің адалдығыңыздың арқасы. Осы бетіңізден таймаңыз. Сіз бұл әлемдегі ең бақытты адамдардың бірісіз. Сіздей жандар қазір бұл өмірде саусақпен санарлық шығар. Балықтар. Өз махаббатын жолықтырған балықтар қарым-қатынаста тұрақты болмақ. Сезіміңіз суып бара жатқандай ойда болуыңыз мүмкін, бірақ бұл қате пікір. Тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. 2018 жылды 1 қаңтарында жаңа салық кодексі қабылданғаны белгілі. Жаңа кодекске сәйкес бірқатар өзгерістер енгізіліп, жеңілдіктер қарастырылған. Айта кету керек, 2008 жылы қабылданған салық кодексі 10 жыл ішінде 16 рет өзгертіліп, 3 рет қайта жазылған. Статистикалық талдау деректеріне сүйенсек, 2009 жылдан бастап салық кодексіне заңмен 130 өзгеріс пен толықтыру енгізілген екен. Ал биыл күшіне енген жаңа кодекске сәйкес салық берешегін мәжбүрлеп өндіру бойынша талаптар күшейе түскен. Осыған дейінгі салық кодексінде 798 бап қарастырылса, ал жаңа кодекс 25-ке қысқартылып, 773 бап бекітілген. Жаңа құжатта салық салу идеологиясы өзгертіліп, барынша әкімшілік қызметті жеңілдетуге бағытталған, ал салықты мәжбүрлеп өндіру шаралары бойынша енгізілген өзгерістер мынадай. Салық берешегін өтеу туралы хабарлама табыс етілген күннен бастап, 10 жұмыс күннің ішінде хабарламаны орындамаған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 288 бабының бірінші тармағы бойынша ескертусіз 8 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынатын. Қазіргі таңда бұл заң бұзушылық бойынша, яғни әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 288 бабының бірінші тармағы бойынша алғашқы рет ескерту беріледі, ал бір жылдың ішінде қайталанған жағдайда 15 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Бұл декларацияда көрсетілген салықтарды бюджетке төлеу жеке табыс салығы мен әлеуметтік салық түрінде есепті салықты кезеңнен кейінгі екінші айдың 25 күннен кешіктірілмей жүргізіледі. Яғни, ай сайын төлем көзінен ұсталатын жеке табыс салығы бойынша міндеттемелер әр ай бойынша жеке көрсетіледі. Жеке табыс салығын салық агенті бюджетке аударылуға жататын ұсталым қалынған сомаларын Қазақстан Республикасының заңнамаларында белгіленген мерзімде аудармауы немесе толық аудармауы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 279 бабының екінші тармағы бойынша ескертусіз айыппұл салуға әкеліп соғады. Бұл заң бұзушылық бойынша айыппұл мөлшері шағын кәсіпкерлерге 5 айлық есептік көрсеткіш, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 10 айлық есептік көрсеткіш, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айқындалады. Салық және бюджетке төленетін міндетті төлемдер болған жағдайда берешектерді уақытылы төлеп, талаптарды бұзбаған жөн. Биыл 1 қаңтардан бастап күшіне енген салық кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтырулар турасында төрімізге келіп жайғасқан мейманымыздан сұрап білейік. Ендеше таныс болыңыздар. Облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басқарма басшысы Гүлжамал Шортанбаева. Қадірменді көрермен, бағдарлама қонағына қояр сауалдарыңыз бен қосар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Телефонымыз әдеттегідей 27-90-20, қала коды 72-42. Жаңа күн төріне қош келдіңіз, Гүлжамал Сейтбайқызы. Енді биыл елімізде қолданысқа енгізілген жаңа салық кодексіне сәйкес жеке тұлғалардың жер мүлік салығын төлеу мерзімінің аяқталуына да аз қалды. Енді осы орайда тұрғындарды бұл ақпаратты бөлісу үшін қаншалықты хабардар етіп жатырсыздар? Әңгімеміз осы тамасы сығалымен. Енді әрине мына жеке тұлғаларға 2017 жылға есептелген мүлік жер салықтарының жаңа төлеу мерзімінің аяқталуына да санаулы күн қалды деп жатырмыз. Ол 1 қазанға дейін төлену керек. Енді бұл туралы біз бұқаралық ақпарат беттерінде де және өздеріміздің ресми сайттарда да тұрақты түрде жариялап келеміз, айтылып та жатыр. Одан басқа мына биылғы жаңа салық кодексінде де салық төлеушілердің өздерінің қарыздары туралы мәліметтерді алуы қарастырылған. Оның жолы ұялы телефондары болса, немесе электронды почталары болса, келу тәртібімен сол өздерінің мәліметтерін ұсынса, біз сол ұялы телефондарға, электронды жаңағы почталарына осы жазбаша түрде де жібере аламыз. Енді одан басқа бұл ретте де айтып өту керек,
Бұл бірінші қазанға дейін төленбеген жағдайда біздер тағы да қайталап қабарлама беріледі. Қабарлама берілген соң 30 жұмыс күн ішінде ол төленбеген жағдайда біз кіріс органдары тарапынан арнайы бұйрық шығарылып сот орындаушыларға жолданады. Әкімшілік шаралар қолданылады. Сондықтан барлық осы жеке тұлғаларды, осы Қызылорда облысының азаматтарының барлығын осы бірінші қазанға дейін жер мүлік салықтарынан 2017 жылға есептелген жер мүлік салықтарын төлеуге шақырады. Сонда өзімізде әңгіме барысында айтып кеткеніміздей, жалпы биылғы енгізілген жаңа салық кодексіне біршама өзгертулер, толықтырулар енгізілді. Солардың бірі осы 1 тамыздан бастап e-gov.kz порталына барлық салықтарды және бюджетке төлейтін міндеттемелерді, салық төлемдерін авторизация жасамай-ақ жаңа төлеу бойынша жаңа қызмет пайда болған болатын. Енді осы туралы өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. Енді бұл 2018 жылдың 1 тамызынан бастап e-gov.kz порталында барлық салықтарды және бюджетке төленетін міндет төлемдерді осы жаңағы электронды кітсіз ақ қол қоймай-ақ төлеу мүмкіншілігі қарастырылып отыр. Бұрын бұл 3 салық түрінен ғана мына жер мүлік көлік салықтарын ғана төлем жасау қарастырылып келген болса, осы 1 тамыздан бастап 18 салық түрлі қосымша енгізілген. Енді бұның электронды үкімет порталы арқылы төлем жасау өте қарапайым. Бұнда e-gov порталында салықтар және қаржылар деген тетіктер бар. Соның ішінде салық салу, салықтар және бюджетке төленетін басқа да міндет төлемдерді төлеу және онлайн рәсімдеу деген батырмаларды басып, сол арқылы төлем жасауға болады. Енді бұл жерде бір ақ нәрсе сұрады, ол салық төлеушінің жеке сәйкестендіру нөмірі ғана соны енгізеді, әрмен қарай төлемдерін жасай береді. Енді бұл төлемді жасау үшін де олар салық төлеушінің қолында қаншалықты төлейтін салық сомалары болу керек қой. Бұл туралы да бұл хабарлама қазір жіберіп жатырмыз барлығына. Немесе мына біздердің жаңа Қызылорда gov деген біздің сайтымыз бар, өзіміздің ресми сайт. Осы сайттарда төлем туралы, қаншалықты не төлейтіндер туралы төлемдері, мәліметтері үйден отырып барлық салық төлемдерді төлеуге болады дейсіз. Бастысы интернет желісі қосылған компьютер болса. Иә, интернет желісі қосылған болса, үйде отырып ешқайда бармай-ақ төлеуге болады. Бұның уақытты үнемдеуге өте таптырмас мүмкіндік болып отыр. Енді осы орайда Гүлжамал Сейтбайқызы, онлайн бақылау кассалық машиналарын қолдануға міндетті салық төлеушілерге де бір тоқтала өтсеңіз. Жалпы бұл бақылау кассалық машиналар кімдер төлей алады? Енді кімдер жүгіне алады бұл қызметке? Бұл 2018 жылдың 1 қазанынан бастап мына біздерде салық кодексіне тағы да 17 қосымша мына онлайн бақылау кассалық машиналарын қолданатын 17 қызмет түрін қосымша енгізген. Бұның ішінде бұл автомобильдерді, жеңіл автокөлік құралдарын сату, мына техникалық қызмет көрсету жаңа автокөліктерге, сосын фармацевтикалық товарларды көтерме саудада сату, сосын ломбард қызметі, жарнама агенттерінің қызметі деген сияқты осы 17 түр осындай қосымша енгізілген. Осы барлығы осы онлайн кассалық бақылау машинасын қолдануға міндетті. Олардың бәрі енді бұл туралы да біз қазір кеңінен ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізуді бастап кеттік. Бұның бәрі сайттарға да бұл түрлердің бәрі орналастырып қойған. Ресми сайттарда сонымен қатарына департаменттің біздің арнайы фейсбуктарымызда бар. Сол твиттер желісінде де барлығында да орналастырылып осы кеңінен насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл қызметтермен кез келген кәсіпкерлер қолдануға мүмкіндік бар. Енді бұл қазір енді санаулы түрі ғана, қазір мынау санаулы қызмет түрі ғана қолданатын болып белгіленсе, қазір 17 қызмет түрі деп жатырмыз ғой. Бұрын сауда саттықта жұмыс жасайтындар, мынау лицензиясы барлар, сосын мынау жанар жағармай сататын бекеттеріндегілер осы онлайн касса бақылау машинасын пайдаланып келсе, енді қосымша тағы да 17 қызмет түрі белгіленіп отыр ғой. Енді 20 жылдан бастап барлық азаматтардың барлығы, мына жаңа кәсіпкерлеріміз, салық төлеушілеріміз осы онлайн бақылау кассалық машинасын қолдануға міндетті. Енді оған дейін біртіндеп көшіру тәртібі қарастырылып жатыр. Ол мысалға бақылау кассалық машинасын егер де тіркеу деректерін өзгерткен жағдайда міндетті түрде ол онлайн бақылау кассалық машинасын қолданады. Соны ғана тіркей алады қазіргі тіркеу деректерін өзгерткен жағдайда. Гүлжамал Сейтбайқызы, жалпы бұл жаңа заңнаманың тағы бір жаңалығы 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап салық төлемдерін, салық міндеттемелерін уақытылы төлемеген жеке тұлғаларға банк шоттары жабылып, тіпті шетелге шығуға да
тыйым салынады, иә? Мынан өзге тағы қандай талаптар қойылады борышкерлерге? Енді жаңада айтып өттік қой, енді бұл бірінші шілдеден бастап осы екінші деңгейлі банктер мен банк операцияларын жекелеген түрлерін жүзеге асыратын ұйымдар әлеуметтік төлемдер мен салық берешегі бар салық төлеушілерге банк шоттарын ашпайтын болады. Егер қарызы бар болған болса, олар егер қарыздары қордаланып тұрған болатын болса, онда аударымдар жасауға жаңағы техникаларды бөлтуге несиенде рәсімдей алмайды. Енді одан басқа жаңа біздер енді сөзім басында айтып өттім, хабарлама береміз, одан кейін жаңа бұйрық шығарылады деп осындай. Енді сот орындаушыларға жібереміз, мысалға бұйрық шығарылғаннан кейін оны сот орындаушыларға барғаннан кейін онда тұлғалар салық төлеушілерде қосымша шығын пайда болады. Себебі ол сот орындаушылар өндірістік істі жүргізгеннен кейін олардың да пайыздық шығыны өтейтін болады. Қосымша шығын ол да салық төлеушіге. Сондықтан әрбір салық төлеушілер уақытылы салықтарын төлеп отырғанда. Егер де хабарлама жіберілгеннен кейін сол борышкер өзінің салық төлемін төлеген жағдайда банк шоттары неше күн ішінде ашылады? Сол банк шоттары сол бір күн ішінде банк шоттарының барлығы ашылады. Енді бұл банктегі жаңағы біздерде салық төлеушілердің өздерінің қарызы барларын барлығын біздің осы сайттан, арнайы сайттан қарап біліп отыруға болады деп отырдық қой. Мен немесе мына өздерінің тіркелген аудан немесе қала бойынша мемлекеттік кірістер басқармасына да жүгінуіне болады. Сіздерде сенім телефоны жұмыс жасайды. Сенім телефоны жұмыс жасайды. Айтып өтсеңіз, бізді тамашалап отырған көрінеді. Сенім телефондары бар. Енді түсіндіру жұмыстар басқармасында телефондары бар. Бұлында сенім телефоны 23-83-10. Түсіндіру жұмыстарына да қабарласып, кез келген уақытта қабарласып, осындай мәліметтерді алып отыру. Жалпы енді жаңа заңнамаға сәйкес салық төлеуші азаматтарға қандай жеңілдіктер қарастырылған? Және салық төлеуден кімдер босатылады? Осыған да аз кем тоқтала отырсаңыз. Енді бұл жеке тұлғаларға келетін болсақ, ол жеке тұлғалардың жер салығынан мына Ұлы Отан соғысына қатысу жер көлікті мүлік салықтарынан Ұлы Отан соғысына қатысушылар, оларға теңестірілген адамдар, сонымен қатар жаңағы көпбалалы аналар, батыр ана, алтын алқа иегерлері, сосын мүгедектер, осындай мүмкіндігі шектеулі азаматтар жеңілдіктер қарастырылған. Енді бұл жерде енді бір біздің салық төлеушілеріміздің көпшілігі мысалы жер салығын төлеу келгенде осында жеңілдіктері бар азаматтар ойлайды, біздер қара жер мысалға үй салынбаған үйлерден оларға жеңілдіктер қарастырылмаған. Олардың мысалға тұрғын үй құрылысы жайы бар, саяжайлары болатын болса, соларға ғана жеңілдік. Ал мысалға қара жер, ешқандай үстіне үй салынбаған қара жерлерге жеңілдіктер жер салығынан жоқ. Ал енді мүлік салығына келетін болсақ, мүлік салығында да осы жаңа аталған азаматтар жеңілдіктерді пайдалана алады. Бірақ бұл жерде жалпы салық салу объектісінің құнынан 1,5 еселенген айлық есептік көрсеткішке дейін. Сіздің жер жаңа мүлік салығын айтып отырғаныңызға мен ойыма оралып отыр, бір сала қойсам. Жалпы осы мүлік салығын, мәселен үй салығын көп жылдар бойы төлемей жүретін азаматтарды біз күнделікті кездестіріп жүрміз, мен өзім кездестірдім. Мәселен сол азаматтар оны бөліп төлеуге, мәселен олар қандай жеңілдіктер қарастырылады, бөліп төлеуге олар мүмкіндіктер бар ма? Енді көп сомаға шығып кетеді, оны төлей алмай қалады. Көп сомаға шығып кететінде мысалға бізде мүлік жер салығынан енді үлкен үйлерде мысалға үлкен енді коттедждер деп айтамыз, сондайлардың енді салығы, мүлік салығы жоғарылау болып қалады да, оны 5-6 жыл бойы төлемей кетсе әрине онан көп салық құралып тұралады. Сондықтан оны бөліп төлеу мүмкіндіктерде қарастырылған, ол ретте өз өтініштерімен келіп жүгінуге, сосын арнайы осы өздерінің қолдарына төлем төлеу кестесін алуларына болады. Сосын енді бұл жерде де тағы да айта өту керек, жаңа сот орындаушыларға жібереміз деп жатырмыз ғой. Осы сот орындаушылардың өзіне осы биылғы жылдың өзінде 5,000-нан астам осы уақытылы салықтарын төлемеген салық төлеушілерді біз жолдаған. Белгілі бір уақыт бар ма сіздерде, мынандай уақытқа дейін төлеу керек деген?
Жылына бір рет емес, 90 сайын тапсыратын болып отыр. Я, бұл да бір. Я, осы жаңалыққа да бір тоқталсаңыз. Бұл да бір 2018 жылдың бірінші қаңтарынан бастап енгізілген өзгерістер. Бұл айырбастау пункттері, мысалға тіркелген салық салу объектісі болып табы, жаңа уәкілетті ұйымның айырбастау пункттері, осылардың барлығы осы 90 сайын салық есептілігін тапсырады. Бұл салық есептіліктерінде салға олында белгілі бір мөлшерде біздің салық кодексінің 546 бабымен қарастырылған. Салға 10 айлық есептік көрсеткіштен 50 айлық есептік көрсеткіштің орталығында әрбір салық салу объектісіне салық есептеледі. 710 нысандағы ойын салығы және тіркелген салық декларациясын осы 90 сайын 15-ші жыл, 90-нан кейінгі айдың 15-ші жылдызына дейін тапсырады. Ал төлеуі ол 25-ші, 90-нан кейінгі айдың 25-ші жылдызына дейін жүргізіледі. Гүлімал Сейтбайқызы, жалпы салықшы ретінде сіздің пікіріңізді білсем, бұл жаңа кодекске енгізілген өзгерістердің еліміз үшін тиімділігі қаншалықты деп ойлайсыз? Енді еліміз үшін тиімділігі әрине өте көп. Бұл жаңағы жыл сайынғы елбасының жолдауына байланысты барлығын қолға алынған осы жаңағы салық төлеушілерге қолайлы жағдай жасау, осы салық төлеушілердің салық мәдениеттілігін арттыру бағытындағы осы атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі деп білемін. Бұнда салық кодексінде мысалға қазір көп нәрсе салық төлеушілердің пайдасына қарай шешіледі. Мысалға біз егер де дұрыс түсінік бермеген жағдайда, сол біздің берілген түсінігіміз арқылы салық төлеуші әрекет еткен жағдайда, ол кейіннен ол дұрыс емес болып табылған жағдайда да салық төлеушінің пайдасына шешіледі. Енді мысалға шағым беру тәртіптері де, оны мысалға одан басқа жаңағы салықтық тексеру тәртіптері де барынша қолайлы жағдай ретінде мысалға салық төлеушілерге қарай көбіне көп бағытталған салық кодексі жаңартылған. Енді жаңа кодекс бойынша тағы бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы осы жаңа кодекс бойынша заңнамаға сәйкес ипотека алғандарға және бала асырап алғандарға ата-аналарға, яғни салықтық шегерімдер қарастырып отыр екен. Бұл турасында не дейсіз? Енді бұл салықтық шегерімдер қарастырып отыр, бұл жеке табыс салығына. Жеке табыс салығында өзі стандартты шегерімдер деген бар. Стандартты шегерімдерде бұның ішінде жаңағы 75 еселенген айлық жалақы, ең төменгі жалақы мөлшерінен, мысалға жаңағы мүмкіндік шектеулі азаматтардың жалпы табысынан соған дейін жаңа төлеуден босатылған. Көп балалы аналар, сосын бала асырап алған аналардың, ата-аналарының біреуі сондайлар қарастырылса, бұл стандарт шегерімдер деп аталады. Одан кейін басқа да шегерімдер деген бар. Басқа да шегерімдерге жаңағы сіздің өзіңіз айтып өткенде ипотекалық несие алғандарға. Мысалға ипотекалық несие алғанда ипотекалық несиенің барлығы емес, оның ішінде жинақтаушы банкіден сондайдан несие алғандардың, солардың мысалға сыйақы мөлшері дейді ғой, мысалға жалпы төленген жаңағы несиесі емес, көлемінен емес, тек қана сыйақы мөлшерінен ғана шегерім пайдалана алады. Енді кез келген кәсіппен айналысатын жеке кәсіпкерлерге, салық төлеушілерге патент ашылған жағдайда оның төлемі былтырлары 2% құраса, енді биылғы жаңа кодекске сәйкес 1%-ға төмендетіліп, жалпы барлық салық төлеушілерге жеңілдік жасалып отыр. Бұл тұрғыда қандай жұмыстар атқарылуда? Енді бұл да салық кодексіне енгізілген өзгерістердің осы бірі, осы патент негізінде жұмыс жасайтындарға арналып отыр. Бұнда әлеуметтік бұрын 2% көлемінде жалпы табысынан 2% көлемінде салық төлеп келген болса, биылғы жылдан бастап 1%. Оның ішінде әлеуметтік салық төлейтін тұғын бұрын 1%-ы сол әлеуметтік салық төлейтін. Қазір әлеуметтік салықты патент негізінде жұмыс жасайтындар төлемейді. Енді 1% бұның ішінде атап өту керек. Мынау жаңа бізде
безналичный расчет деген бар ғой жаңағы. Аударымдар негізінде бүкіл табыстар сонда түсіп тұрған болса, онда осы 1%-мен шектеледі. Ал жаңағы 1%-мен төлем жасаған болады, жалпы табысынан есептеледі. Енді елбасы бастамасымен қолға жатқан цифрлық жүйеге сәйкес мемлекеттік кірістер департаментінде қандай бастамалар бар? Және осы ауылдық аудан округтерінде арнайы бір терминал, салық төлейтін терминал орналастырылған ба? Осыған да бір тоқталып өтсеңіз. Енді бұл барлық қазір ауылдық округтерде де барлық жерде де біздердің терминалдар жұмыс жасайды. Біздің өзімізде де қарасаңыз, Қызылорда қаласының өзінде де бізде осы департаменттің жанында, кірс органының жанында арнайы терминал, салық төлеушілер терминалы жұмыс жасайды. Енді бұндай осы салық төлеушілердің терминалы біздің ауылдық округтерде де орналастырылған. Интернетке қол жетімді барлық қазір ауылдық округтердің барлығы. Енді ол цифрландыру мақсатына енді келетін болсақ, енді қазір 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап мына тауарлар декларацияларына байланысты Астана бір жүйесі енгізілген. Одан басқа мысалға электрондық біздің мемлекеттік қызмет көрсетуіміздің барлығы электронды түрге ауысып жатыр. 48 мысалға қызмет көрсететін болсақ, енді оның ішінде ең жаңағы 99%-ға жаңа жетістікке жеттік деп айтуға болады. Сол 99% түрі мысалға электронды түрде салық есептілігін тапсыру мүмкіндігі осындай қарастырылған. Енді одан басқа мысалға қазір электронды сауда саттық деп жатырмыз. Мысалға интернет площадкада, интернет алаңдарда сауда жасайтындар осы жеңілдетілген осы салық түрін қолдануға болады. Бұнда электронды салық төлеушілер. Бұның бір ерекшелігі, бұлар жеке табыс салығын және корпоратив табыс салығын 100%-ға шегерін жасап босатады. Енді салықшылар үшін ең маңызды проблемалардың бірі бұл заңсыз кәсіпкерлікпен күрес жұмыстары. Бүгінде енді баршамызға белгілі жабайы такси қызметі болсын, заңсыз алкоголь өнімдерін сату секілді заңсыз кәсіпкерлік қанат жайып келеді. Бұл бағытта осы заңсыз кәсіпкерлікпен күресу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Жалпы салықтан жалтарушылармен қандай жұмыстар атқарылады? Енді әрине өкіншісі сол, бізде де енді қазір кездеседі осы салықтан жалтарып жүрген салық төлеушілер. Оның ішінде мысалға біз осы такси қызметіне байланысты да жергілікті уәкілетті органдармен бірлескен іс-шаралар арнайы ұйымдастырып, осы рейдтік іс-шараларды ұйымдастырып, түсіндірме жұмысын жүргізіп, сондаймен айналысып келеміз. Мысалға такси қызметін алатын болсақ, көптеген такси қызметкерлері мысалға заңдастырылмай өз кәсіптерін жүзеге асырып жүр. Ол әрине мына кәсібін заңдастырып алған кәсіпкерлерге ол өте жаңағы ренішті жағдай тудырады ғой. Біз олармен де түсіндірме жұмысын жүргізіп жатырмыз. Енді осы түсіндірме жұмысын жүргізгеннің әсері болар. Биылғы жылдың өзінде 258 салық төлеушінің 8 айдың ішінде осы заңсыз қызметпен айналысып жүрген такси қызметкерін тіркеп дара кәсіпкер ретінде тіркеліп отыр ғой. Иә, дара кәсіпкер ретінде. Мәселен, мені мазалайтын бір сауал. Жалпы осы рейдтік тексеру жұмыстары кезінде анықталған заңсыз такси қызметкерлері патент ретінде тіркеледі. Одан кейін қайтадан сол түсіндірме жұмыстары тоқтап қалған жағдайда патентін алып тастайтын жағдайлар да болады ма? Жоқ, болады. Ондай нәрселер де болады. Мысалға бір реттік жаңа патент, бізде патент қалай беріледі? Мысалға бір ай мерзімге немесе 6 айға, ол өзінің еркі 1 жылға дейін патентті алуына болатын мүмкіндіктерін қарастырады салық кодексі. А бірақтан да кейбір енді біздердің осындай тек көз қылып, мысалға патентті 1 айға ғана алып, одан кейін оны уақытша тоқтатып қойып, әрмен қарай қызметін жалғастырып жүре беретіндер де бар. Біз енді олардың бәріне қазір мониторинг жүргізіп жатырмыз. Мониторинг бойынша ол бір ай қызметтен кейін ол әрмен қарай жұмыс жасап жатыр ма, не себепті тоқтатып қойды, осындайдың бәріне талдау жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Одан басқа біз қазір ішкі істер департаментінен жаңағы көше беттерінде орналасқан бейнебақылауға түскен жаңағы таксилердің номерлерін алып, сол бойынша да әрмен қарай талдау жұмыстарын жүргізіп, соларды тіркету. Әрине, түсіндірме жұмыстары барынша жүргізілуде. Дегенмен тұрғындар арасында салық мәдениеттілігі қалыптасқан ба? Бұл тұрғыдан не дейсіз өзіңіз? Енді бұрынғыдай емес, қазір қалыптасып келе жатыр деп айтуға болады. Бірақ әлде де болса бұл
салық мәдениеттілігін көтеруге сізбен біз болып осы, сіздердің баға арқылы осындай әрбір осы жарияландар арқылы насихат жұмыстарын көптеп жүргізу керек деп ойлаймын. Өткені біздің халық көбіне көп мені кім біліп жатыр дейсің, кәсіппен айналысып жатқанымды деген сондай ойды менен әрмен қарай кәсібін жасырын түрде жүргізіп жүргізе береді. А біз сондықтан жаңа айтып отырмыз ғой, бізде әрбір сенім телефондары бар, не бар деп, мысалға бір қасында өзіңіз алып қараңызшы, облыстың жаңа қаланың төңірегінде бір екі дүкен ашылып отыр дейік, иә. Екі дүкеннің біреуі заңды түрде құжаттарын жасап, заңды түрде салығын төлеп жұмыс жасайды да, екіншісі жаңағы көлеңкеде жасырын түрде қызмет жасайды. Әрине мына кісіні заңды түрде жасап отқаны ренішін тудырады. Сондықтан осындай кісілерден біз қоңырау шалынып, бізге осындай келген жағдайда біз міндетті түрде жаңағы рейдтік тексеру ұйымдастырып, соны барып анықтауға тырысамыз. Біз енді көлеңкелі бизнесті болдырмау дейміз ғой, біздің басты бағытымызда бірі. Енді осы сәтті пайдалана отырып, бізді тамашалап отырған барша салық төлеушілерге, сырт тұрғындарына айтар өзіңіздің пікіріңіз болса. Енді барлық осы сырт тұрғындарын уақытылы салықтарын төлеп отыруға, жасырын қызмет етпей, осы заңды түрде қызметтерін жалғастырса, заңды түрде қызмет жасаса, салықтарын уақытылы төлеп отырса, онда бізбен сіздің өзіміздің де уақытылы зейнетақыларымызды алуға, мектептердегі жаңағы зейнеткерлерге, мектептердегі мұғалімдер, мысалға денсаулық саласындағы қызметкерлердің бәрін уақытылы өзінің жаңағы табыстары бәрі уақытылы беріліп отырады. Әлеуметтік жағдайымыз жақсарар еді деймін. Осы барлығына тек уақытылы мүмкіндігінше салықтарыңызды төлеңіздер деймін. Рахмет Гүлжамал Сейтбайқызы, алтын уақытыңызды бөліп бағдарма төріне келіп осындай мазмұнды сұхбат бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңыз арқасында жемісті табысты болсын дейміз. Аман сау болыңыз. Thank you.
эфирде жан жадыратар жаңалық пен танымдық ақпарлар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Альбина, осы эфирді пайдалана отырып, мен саған бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы, ең қауіпсіз көлік түрін білесің бе? Қай көлік түрі? Да, меніңше бұл спой, су кемесі болуы мүмкін. Қателесесің, ең алдымен бұл ұшақ кемесі. Статистикалық деректерге сүйенетін болсақ, жетекші орындарды су, темір жол, сондай-ақ өзге де көліктер құрайды екен. Қызық екен, мұны қандай сараптама сүйенетін отырсың сен? Егер ұшаққа фобиясы бар кісілер мінетін болса, онда әуе апатына ұшырауына 21 жыл уақыты кетеді. Мамандар осы сараптамаларды негізге ала отырып, ұшақты ең қауіпсіз көлік түріне жатқызған екен. Ал мен саған не сауал қойғым келеді? Өзің ұшақпен ұшуға қорықпайсың ба? Енді аздап қорқатыным бар. Ал мен қатты қорқамын. Енді жалпы адамдардың 80% ұшақпен сапарға шығуға қорқады, ал 5% ұшақпен ұшудан түбегейлі бас тартады екен. Альбина, дәл қазір енді ұшаққа қатысты қызықты ақпараттарды тамашалап алсақ, сонан соң хабарымызды қайта жалғастыратын боламыз. Дәрігерлердің мәліметінше адамдардың ұшақшарда және төмен түсірде ұйықтауы зиян екен. Себебі ол кездерде адам организмі дабыл жарғағындағы қысымды ретке келтіре алмайды. Ұйқы кезінде евстахи түтігі бітеліп қалады да, бастың қысымы өзгерсіз қалуы мүмкін. Ал бұл өз кезегінде адамның есту қабілетіне айтарлықтай әсер етіп, құлақ жарақатын әкеп соғады. Мұнымен қоса ұшаққа отырған кезде ауызды қатты ашып есінеу керек. Не болмаса бір нәрсе жеп отыру қажет. Міне, сол себепті де стюардессалар ұшақшарда не қонарда кәмпит береді. Сондықтан да ұшақшарда немесе қонарда бір нәрсе жеп отырыңыз және ұйықтамауға тырысыңыз. Тікелей эфирдегі бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Соңғы кездері халық арасында көп талқыға түсіп жүрген мәселелердің бірі міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі. Бүгінде мемлекет басшысының 100 нақты қадам ұлт жоспарына сәйкес еліміздің денсаулық сақтау саласының қызметі аталған жүйе негізінде жүзеге асырылуда. Өткен жылдың шілде айынан бастап қолға алына бастаған жаңа жүйенің жұмыс барысы келесі бейнематериалымызда. 2017 жылдың шілдесі мен желтоқсан айларында жұмыс берушілер жұмыскерлеріне айлық табысының 1% өз пайдасынан төледі. Жеке кәсіпкерлер азаматтық құқықтық келісім шарт негізінде жұмыс атқаратындарға айлық табысының 5% көлемінде жарна мен аударымдар аударып отырды. Ал әлеуметтік қорғалмаған азаматтарға мемлекет жарнаны 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап өткен 2 жылдық қоса алғандағы орта айлық жалақының 4% көлемінде 14 санат бойынша ай сайын аударып отырады. Аударылған аударымдар мен жарналар ұлттық банкте сақталады дейді мамандар. Біздің арнайы қорда шот қалыптасқан. Бұл қаз шот негіз ұлттық банктің қорғалымында. Бізде қазір 83 миллиард соммадан астам қаражат ұлттық банктің шотында жиналған республика бойынша. Соның 2-де 6 миллиардтаған соммасы Қызылорда облысына тиесілі. Заңға кешегі соңғы бесенемес халықтың кесенінің өзгерістері енгізілгеннен кейін заңда аудан мен жарналарының көлемінде өзгерді. Жұмыс берушілері 18-19 жыл 1,5% көлемінде қараманы жұмыскерлерінің айлық табысын 1,5% көлемінде өзінің табысына аудара бастады. Жеке кәсіпкерлер босатылды, аудармайды. 18-19 жылға 20-дан бастап қайтадан аударады. Ал қарамағында жұмыскерлеріне ол жұмыс беруші болып табылып, 1,5% көлемінде нақтылап аударып жатыр. Облыс бойынша қазіргі таңда әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына 65 денсаулық сақтау ұйымы тіркелді. Оның 31-і мемлекеттік және 34-і жекеменшік медициналық ұйым. Қаламыздағы қор құрамына тіркелген жекеменшік медициналық ұйымдардың бірі Сенім емханасы. Бүгінде Сенімге сенім артушылардың қатары көп. Бас ауырып балтыры сыздаған 23740 адам мұндағы медициналық көмектерге жүгінеді. Осы уақытқа дейін тегін медициналық көмек тек емханаға қарасты тұрғындарға ғана көрсетіліп келсе, енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі бойынша кез келген медициналық сақтандырылған азамат мұндағы ақ халаттылардан ақысыз кеңес ала алады. Сондай-ақ бағасы қымбат диагностикалық, зертханалық қызмет көрсететін емханалармен арнайы келісімшарттар жүргізілген. Міндетті әлеуметтік сақтандыруға осы жылдан бастап біз уже жұмыс істеп жатырмыз.
осы жылдың басына жаңа осы мес ай сайын бізді келіп тексеріп қанша көмекті оның сапасын қорытындысы қандай соны уже бірнеше тексерулерден өттік. Сенім емханасында 23470 қалып тұрады баласын үлкенін барлығын қосқанда. Соның бәріне үкіметтен подушевой финансирование дейді, әрқайсына ақша бөлінеді. Сондықтан олар бұл поликлиникаға РПН-мен тіркелген болса, осы көптеген емдердің бәрін тегін алады. Әрине жаңа ерекше жаңағы сервисіне обслуживание дейді, үлкен қымбат емдер болады. Оларды да біз жылына бір рет соларға бесплатно тегін жасауға тырысамыз. Жаңа жүйе шеңберінде шұғыл және кезек күттірмейтін жағдайларда туберкулез, қатерлі ісік, айналаға қауіп төндіретін жеті инфекциялық ауруларды диагностикалау мен емдеу жұмыстары жүргізіледі. Тегін дәрі-дәрмек жүйесі де сақталған. Оны әлеуметтік маңызы бар динамикалық бақылауға жататын адамдар алатын болады. Бізде осы екі пакет бар медициналық сақтандыру жағын. Медициналық, тегін медициналық көмек, кепілді көмегі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті. Қазіргі таңда біз осы екі пакетпен жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші тегін медициналық кепілді көлемінде бұл ауыр және кезек күттірмейтін жағдайда барлық адамдарға біз көмек беруіміз керек. Екінші әлеуметтік маңызы бар аурулар, солардың динамикалық бақылауды алу. Бұл енді барлық азаматтарға тегін медициналық кепілдік көмегі бұл. Ал енді медициналық әлеуметтік сақтандыру қоры бойынша пакеттерде бұл да енді әрбір адамның өзінің денсаулығының жақсарту жағдайында медициналық көмек ұйымдастырылады. Және болашақ ұрпақтың денсаулығын іргетасын қалау үшін қаралатын қор бұл. Қала тұрғыны Сәрсен Күлкенжеғұлова ауырмайтын жол іздеп, емханаға жиі келетіндердің бірі. Денсаулығына қатысты сұрақ мазаласа, сенім емханасының дәрігерлеріне жүгінеді. Бұрындары тек мұнда қарапай медициналық көмектерді тегін алса, енді саладағы жаңа жүйе бойынша зертханалық, диагностикалық қызметтерді де ақысыз алуына мүмкіндігі бар. Мен ауырып келген уақытта әр кезде осы жерде тегін ем аламын. Әрі зейнеткермін. Экстренный ауырғанда да осы жерге келіп емделемін. Емдерін бәрін тегін аламын. Қызмет көрсету сапасы мойдағыдай. Берген дәрілерін аламыз. Бұл күндері мемлекеттік тапсырысты орындауға мүдделі медициналық ұйымдар міндеттерін мардымды атқаруда. Енді аймақтағы өзге де емханалар мен медициналық мекемелер қор бастамасын қолдап, белсенділік танытпақ ниетте. Сенішілейтін жаңалымыз бар көрермен. Қызылордалық мәнеліп сырғанаушы Елизавет Тұрсынбаева Словакияның Братислава қаласында өткен халықаралық турнирде күміс жүлдені иеленді. Жерлесіміз қазан айында Финляндия, Канада елдерінде өтетін бүкіл әлемдік спорттық жарыстарда бақ сынамақ. Біз өз кезегімізде спортшы қызымызға сәттілік серік болып, жеңіс тұғырынан көрінуіне тілектестігімізді білдіреміз. Иә, Ася, біздің әрбір жаңа күніміз осындай жағымды жақсы жаңалықтармен бастау алады. Ал бұл жақсы жаңалықтардың барлығы басым көпшілігі спорт саласына қатысты. Өзің байқайсың ба осыны? Дұрыс айтасың, расымен де байқадым. Елімізде өтіп жатқан әрбір чемпионат болсын, спорттық сайыстар, тіпті бүкіл әлемдік спорттық жарыстарда да сырт спортшылары үлкен байрақты бәсекелерде жеңіспен оралып, біздің сыр елінің, аймағымыздың абыройын асқақтатып жүр. Енді әрине бұл жеңіске жетулері, сыр спортшыларының үлкен биік белестерден көрінуі алдымен жаттықтырушысының жемісті еңбегінің нәтижесі деп білеміз. Енді бұл орайда көптеген шәкірт тәрбиелеп, сыр спортының қарыштап дамуына зор үлесін қосып келе жатқан қаншама бапкерлер бар, соның бірі Әбутәліп Аманов. Қадірлі көрермен, спорт саласында 45 жылға жуық уақыт спорт саласында осында жемісті еңбек етіп келе жатқан жаттықтырушымның бірер минуттардан соң сұхбаттасатын боламыз. Сондықтан арнадан ажырамаңыздар, ал қазір кезекте Әсемен бізбен бірге болыңыздар. Қозғама жүрек жарасын, дәрісін қайдан табасын, дердіме дауа сен ғана, жағасын жанға жағасын. Жолықсақ күнде де түнде де, жүрегің ерімес мұзбане, жаным
сұрадың сен неге, сен неге? Қадырмені көрімен өздеріңізге уәдеткенімізде мінеке төрімізге меймандарымызда келіп жайғасты. Ендеше танспонсор, еркін күрестен облыстың аға жаттықтырушысы Әбутәліп Аманов, сондай-ақ ұлдары, болашақ бапкерлер Алайберген Нұрлыбек, Жеңіс Нұрлыбек. Қадырлы көрімен студия қонақтарымен тікелей байланысқа шығам десеңіздер мархабат. Біздің байланыс телефонымыз 279020, қала коды 7242. Жаңа күннің төріне қош келдіңіздер. Әбутәліп Нұрлыбекұлы, жалпы өзіңіз 45 жылға жуық уақыт бойы осы спорт саласында жемісті еңбек етіп, аймақ спортының дамуына үлкен бір үлес қосып келесіз. Енді алдымен сұхбатымызды жалпы өзіңіздің ең алғаш осы еңбек жолыңызға, осы спорт саласына қалай келгендігіңізге бір оралсақ, осыдан бастайық. Мен Жаңаорған ауданы, Ызғар деген ауылда дүниеге келгенім жас кезімде. Ол кезде спорт мектептері бізде болған жоқ. Негүлгеннен кейін сол 69-шы жылы ең алғаш рет спорт мектебі құрылды. Негізін салушы Жақсыбек Егізбаев деген ағамыз, қазір ол кісі осында Қорқыт Атада қанша жыл ұстаздық мұғалім болды. Сол кезде спорт мектебінің негізін салушы сол кісі болған. Сол ең алғашқы жаттығуларымыз біз далада жасадық. Спорт залымыз болған жоқ. Кейіннен кішкене бір электростанцияның ремонттап құрылыс жасап соған сол кісілердің арқасында Виктор Сынағай бар, екі кісі сорыда
20-ті бірінші семтерлесу, одан еркін көрісті. Сол балалшағым сол ауылдан басталды. Жалпы енді аға өзіңіздің отбасыңызда өзіңізден өзге спортқа жақын жандар бар ма? Мен отбасымда... Жалпы спортқа қызығушылық сізден неден бастау алды? Спортқа қызығушылық шын айтқанда бала кезімізде бізде мынандай қазіргі замандағыдай телевидение, нелер ондай болған жоқ қой. Кейіннен біз шамалы есімізді біле бастағанда шықтық. Мен көбінесе сол кездерде брошюралар шығатын, кішкене кітапшалар. Соларға қарап, солардан алып, өзімше қызығып, мұздай сумен құйып, мұздай су құйып, көлге өтісіп ертеді. Сол жаттығуларды өзімше кітаптардан алып. Ала кезде спортты серік еттім. Солай серік ете бастадым. Сосын мектепті бітіретін жылы, таңдау мен таңдау кеші болған кезде, сол менде спортқа шамалы жақын болды. Сол кезде жүгірумен айналысып жүрдім, одан кейін күрес басталды. Күрес жүргенде мектепте енді бәрі біледі мені спортшы болып жүрген. Сол маңдағы кешінде мен мынандай баяндама жасадым. Бірден мүдірместен осы саланы таңдадым дейсіз ғой. Сөйтіп сол қызыққан спортшыларымды жаңағы түрлерін айта келіп сол осы мамандық таңдап келешек бір жақсы бір спортшылар дайындалсам, еркін күрестен бір жақсы балдар шығарсам, өзім жетпеген жетістіктер істе жасай алмаған нелерімді қазіргі заманға сай сондай балдар тәрбиелеп шығарсам, менің шәкірттерім әлемдік жарыстарда ол кезде кеңестер одағы сол кеңестер одағының құрамасында күрессе сол әлемдік жарыстарға шықса деген бір сондай арман болды. Тамаша, енді өзіңіз әңгіме барысында айтып отырғаныңыздай бұл бала кезгі арманыңыз шындыққа ұласып мінекей бүгінде осы 45 жылға жуық уақыт бұл салада елеулі еңбек етіп келесіз. Жалпы сіздің осы ағалық жолыңызды қуып өзіңіз секілді жаттықтырушылық қызметте жүрген шәкірттеріңіз бар ма? Қазір көптеген шәкірттер бар, жұмыс жасап жатыр. Олар да осы еркін күрестен. Әбусейт Бегахмет деген оқушым, қазір Қожа Ахмет Ясауи атындағы Қазақ түрік университеті бар, соның зав кафедра меңгерушісі, сол физкультура жөнінде ғылыми атағы бар, жақсы жұмыс істеп жатыр. Сабырханов Болат деген оқушым, Жаңақорған ауданында спорт клубтың директоры, одан бөлек Серік Абдымәуленов, Жүсіп Марғұлан, Иман Изатовтар, тағы басқа көптеген шәкірттер бар жұмыс істеп жатқан. Одан кейін мына спортта дарынды мектеп балалар интернатында жаттықтырушы болып жұмыс істеп жатыр. Сол кездегі бітірген балдар да қазір көптеген жігіттер енді. Енді 45 жыл бұл аз уақыт емес, сол уақыттан бері қаншама шәкірттерді тәрбиелеп, бүгінде өздерінің құтты орнына қондырып, өзінің мамандығымен жұмыс жасауда. Жалпы осы өзіңізден сұрай кетсек, енді сіздің ұлдарыңыз да спорттан құралақан емес екен, жалпы спортқа да жақын екен, иә? Өзіңізден бірге мінекі екі бірде ұлдарыңызда ерсе келіпсіз, енді өзіңізбен де бір жақынырақ таныса отырсақ. Білуімізше, сіздер де әке жолын қуып, Түркістан қаласында дене шынықтыру мамандығы бойынша білім алуда екенсіздер, толығырақ айта отырсаңыздар. Түркістан қаласындағы халықаралық қазақ түрік университеті. Сол оқу орнында оқимыз, есім ала берген болады. Сол оқу орнында спорт және дене шынықтыру мамандығы бойынша 4-ші курс студентіміз. Ол жақта спортқа деген көптеген жағдай жасалған, университетіміз халықаралық статусы бар болғандықтан жақта бүкіл жағдай бар. Кім қандай спортпен шұғылданғысы келеді, соны істейді. Мысалы ол жақта көбінесе бокс, дзюдо және еркін күрес шеберлерінен көптеген залдар, көптеген зданиялар тұрғызған. Жақсы. И уақытта условия беріп жатыр жақсылап. Барлық мүмкіндік бар. Жеңіс? Мен Шымкент қаласында енді бірінші курсқа енді түстім. Шымкент аймақтық инновациялық университетінде, ол да тоже не спортқа, спортта шұғылданам. Енді қазір бірінші курс боласын, ондай спортқа не істе біліп атқан жоқпын, спортқа көңіл бөлетін. Дегенмен де қызығушылығың бар дейсіз спортқа? Иә, қызығушылық бар. Қай түріне спорттың, қай түріне көбінесе қызығасыз? Мен еркін күреске қызығамын. Сол мен шұғылданып, мен жетістіктерге жетіп жатырмын.
Тамаша, енді әкелеріңізге қарап отырып, бұл осы еркін күрес жалпы спорттың бұл түрін таңдап алып, бүгінде үлкен жетістіктерге де жетіп жүр екенсіздер. Мінекі біздің студиямызда барлық медальдарымыз тұр. Енді өздеріңіздің жалпы жетістіктеріңіз турасында айта отырсаңыздар, әлемдік чемпионатта да қатысып, жүлделі оралған кездеріңіз болды ма? Республикалық? Алла берген. Әзірге әлем Азия чемпионатында ондай жетістігіміз болған жоқ. Бірақ Қазақстан Республикасында халықаралық турнирлерде жеңіске жүлеге келіп жатқан кездеріміз болды, құдайға шүкір. Бірақ алдағы мақсатымыз әрине әр спортшының арманы 4 жылдықтың бірі олимпиада дейді ғой. Сол олимпиада топ жару және қазақ еліне 6 медаль сыйласа деген ойымыз бар. Қазіргі мақсатымыз осы 2019 жылы өтетін ел біріншісі болады, Қазақстанның ел біріншісі. Сол бірінші тор жүріп және Астанада өтетін әлем біріншілігі болады. Лицензионный чемпионат мері дейді орысша айтқанда. Соған құдай қаласа тор жүрсек па деген ойымыз бар. Енді екеуіңіз де еркін күрес бойынша. Иә, енді сіз де еркін күрестен ғой. Иә, еркін күрестен айтады ғой, бала жолы әке жолымен жүреді дейді ғой. Енді өздеріңіздің бапкерлеріңіз кім? Әкелеріңіз бе әлде? Өзіміздің әкеміз Аманов Абдәлип, халықара біздің Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушы. Айтады ғой, бір әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды дейді ғой. Дұрыс айтасыз. Сол әкеміз артымыздан келе жатыр. Алла жазса қолымыздан келеді және де қазақ еліне сыйлаймыз. Әкелеріңіз қатал мұғалім ба әлде қалай? Ол қатал жұқа деп айта алмаймыз. Енді үйде әке залда уже бізге бапкеріне айтады, сол болады. Сен сесет қой десе қойырмыз. Енді Әбутәліп аға, енді бүгінде осы еліміздегі спорт түрлерінің дамуына өзіңіз қандай баға бересіз жалпы? Осыған да аз кем тоқталсаңыз. Жаңа балдарымыздың нағып түзеп кетейін, бұлар оқу орындарын айтып өтті. А негізі шұғылданатын жерлері біздің Қызылордада қаласында. Қызылорда қаласында Алла берген жоғарғы спорт шеберлігі мектебінде жеңіс, нөбір бірінші облыстық мектепте екеуі. Бірақ бәрін жаттығатын залымыз бір, сол бір залда осы балдарымызда. Ұлдарымнан да басқа оқушыларым бар, жасап атқан, айналысып атқан. Ал жаңағы сұраққа оралсақ, бізде қазір облыстық спорт басқармасы барынша көңіл бөліп, жыл сайын көріп атысыздар жаңалықтардан, хабардамалар беріп атыр, жаңа спорт кешендері салынып атыр, жаңа базалар беріліп атыр, спортшылардың келешек үлкен жарыстарда жақсы нәтиже көрсету үшін бірге жан жақты көмек беріп жатыр. Қаржылай болсын, жарысқа қатысатын, оқу жаттығу жиындарына қатысатын қаражаттарын шешіп, бәрінше жағдайларын жасап, спорт формалары бар. Барлық жағдайына витаминдері, спортпен айналысамын деген азаматтарға кез келген жерден есік ашық дейсіз ғой. Иә, бізде негізінен айтқанда еркін күресте тағы басқа спорт түрлерінде тегін. Кейбір спорт түрлері бар мысалы, басқа қалаларда ақылы көп. А бізде негізі Қызылордада, Қызылорда облысында, Қызылордада спорт. Қатысам дейтін балдарға, спортшыларға, қыздарға есігі ашық. Онда тегін жаттығады және жақсы бапкерлер жұмыс жасайды. Тамаша. Енді осы еркін күреспен айналысамын деуші жастарға өзіңіз ұстаз ретінде, жаттықтырушы ретінде қандай талаптар қоясыз? Енді әр ұстаздың өзіндік бір стилі, өзіндік талаптары бар, әдіс тәсілдері. Мынау айтады ғой, әр солдат генерал болсам екен деп. Бізде спортшы өзі ата анасы бірінші көрсетеді спорт залдарды аралатып, ұлым ертең бір осында өнермен айналысса екен деп. Сол келгенде бала өзі ата анасының айтуы бойынша және көруі бойынша неден қарап, ақпараттардан қарап, сосын залға келгеннен ол бір спортын қабылдайды өзіне, ұнатады осы. Сол жаңағы генерал болсам демекші, әр спортшы ертең олимпиада жеңімпазы болсам дейді олимпиада ойындары. Сондай мақсат. Ал бірақ ол оңайлықпен келмейтін дүние. Мен келген оқушыларға да, ата-анаға да бірден айтам. Спорт денсаулық үшін шұғылдануға болады. Спорт үлкен спортқа бару үшін шұғылдануға болады. Екеуінің айырмашылығы бар. Үлкен спортқа барам деген шәкіртіме мен барынша оның жаттығуын қадағалап, соған жетуіне бар күш жігерімді жұмсауға тырысамын. Сол себепті мен одан міндетті түрде спортшының режимін сақтау, уақытылы демалу, уақытылы жаттығу, дұрыс тамақтану, осының бәрі мен қатты сұраймын. Енді аға, маған бір қызық болып отырған сауал.
жалпы енді ұлдарыңыздың өзіңіз жаттықтырушысыз, е? Олардың ұлдарыңызда сіздің кейде бір еркелік танытатын кездері бола ма енді осындай жаттықтыру кезінде? Маған қызық болып отыр. Енді бала болғаннан кейін. Дегенмен де, иә, бала болғасын, балалық жасағысы келеді. Босанып кететін сәттер де болатын шығар. Олай спортта міндетті түрде бір қатты ұстап отыру емес. Иә. Спортшының көңіліне қарау керек. Бір күні адам болғаннан кейін бірде адамның жадыраңқы көңіл болады, бірде кіші көңіл түсетін кездер болады. Сол кезде әр жаттығуға келген спортшыға мен өз басым қарап тұрамын. Ол қалай келді, бүгінгі жаттығуда қалай жасап жатыр, неге сылбыр жасап жатыр, неге жанданып жасап жатыр деп. Осы жағына қарап. Сылбыр жасап жатқан балаға көмек беруге тұрсам, көңілін көтеруге тұрсам. Арасында да жаттығуды тоқтатып қойып, шамалы бір күлкілі әңгімелер айтып жібереміз. Менің ұлдарымда өзі шәкірттер секілді, ешқайсысын бөліп жармаймын дейсіз ғой. Бөліп жармаймын ешқайсысын. Тамаша. Иә, енді осы екі ұлыңыздан бөлек 5 бірдей қызғалдақтың әкесі екеніңізді біз жақсы білеміз. Жалпы қыздарыңыздың да спортқа жақындығы бар ма? Қыздарым бұлай спортқа қатты ден қойған жоқ. Дегенмен денсаулығын өзіңіз айтқансыз секілді. Таңертең тұрып өздері таңертең жаттығулар жасап, біздер кейде өзіміз жүгіріп атқанда бізбен бірге еріп шығып солай. Жалпы отбасында салауатты өмір салтын ұстаймын дейсіз ғой. Солай жұмыс істейтін. Бірақ негізінде қатты көңіл бөлген жоқ спортқа. Өйткені үлкен қызым Астанада тұрады, ол филолог мұғалім. Екінші қызым мына Жаңақорғанда тұрады, тұрмыста болды. Ол мұғалім ағылшын тілінен. Үшінші қызым экономист. Төртінші қызым, бесінші қызым медицина саласында жұмыс. Енді дегенмен де алғашқы екі қызыңыз сіздің жолыңызды қуып ұстаздық қызметте жұмыс жасауда екен. Иә. Олар айтып отырады, кейде әке осындай сіздің жаңағы бір спортшыларға қоятын мінездеріңізді, талаптарыңызды бізде соны қазір соны пайдаланып, сіздің сол кезде айтқан сөздеріңізге қарап, бізде өзіміздің шәкірттерімізге сондай талап қойып отырып, солай жұмыс жасап отырып, соның арқасында дейтін екінші қызым ағылшын тілінен облыстық, республикалық олимпиадада жүлдегер орын алды. Тамаша, бәрекелді. Енді шәкіртсіз ұстаз тұл дейді ғой. Енді осы тұста аға, біздің жалпы еліміздің, аймағымыздың атын әлемге паш етіп жүрген қандай шәкірттеріңізбен мақтана аласыз? Жетістіктерімен де бір бөлісе отырсаңыз. Мен негізін айтсам, жаңа айттым ғой, кеңестер одағы кезінде бастадым жаттықтырушы. Сол кезде әп-әдемі ұлттық құрамаға, КСРО-ның құрамасына кіру өте қиын болады. Сол кезде жақсы, сол кеңес одағы кезінде жасөспірімдер арасында науайсып болады деген марқұм қайтыс болып кетті. Сондай союздың сол кезде қола жүлдегері болды. Тәжімбетов Абубәкір деген үлкен жоғары жетістіктерге жеткен сондай балдар болды. Одан басқа бірнеше балдар болды, Қазақстанда тұрып жүрді сол кезде. А қазіргі таңда, қазір осы заманда істеп жатқан шәкірттерім ішінде Жүсіп Марғұлан Қазақстан жастар арасында екі рет тұтты, Азия чемпионатында үшінші орын алды. Одан кейін халықаралық дәрежедегі спорт шебері Өсербаев Ғалымжан әскери қару күштері арасында әлем чемпионы болды, Азия чемпионы болды, үш рет Қазақстан ересектер арасында чемпионатында үш рет жеңімпаз болды. Сосын Бразилияда Рио олимпиадасында, Риода олимпиадаға қатысып, Қазақстан құрамасын ең жақсы күрескен Ғалымжан болды, үштікке күресіп, бірақ нәтижесі шамалы не болды, үшінші орын күресіп құтылып қалды, бесінші орын алды. Одан кейін қазіргі өте жақсы күресшіген тағы бір оқушым Ниязбеков Дәулет, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Лондон олимпиадасына қатысып олда үшінші орын алған. Қазақстанда ересектер арасында 6 рет тұтты. Ересектер арасында Азия чемпионы 3 жыл қатарынан болды. Негізін айтқанда ұлтымызда бірінші қазақ қатарынан 3 рет Азия чемпионы болған. Сосын 2011 жылы Ыстанбұлда өткен ересектер арасында әлем чемпионында үшінші орын алды. Керемет. Енді байқаймын, осы 45 жылға жуық уақыт бұл салада қызмет етсеңіз де, әрбір шәкірттеріңіздің есімдерін, жетістіктерін әлі күнге дейін ұмытпапсыз. Енді алла бергенмен жеңістен де, болашақта жалпы өздеріңіздің әкелеріңіз секілді жаттықтырушы болғыларыңыз келеді ме әлде?
қалай өздеріңіздің мүмкін басқа бір айқындап қойған мақсаттарыңыз бар? Жоспарлармен де бөлісесіз. Алла берген. Жоспар болғанда, Құдай қаласа, келесі жыл диплом алғаннан кейін ол жағы анықтау болады. Болмаса бапкер боламыз, болмаса өзіміздің айналысқан саламыз бар, сонымен кетеміз. Жеңіс? Мен бапкер болған, қалайым. Қазір бірақ алдымен өзім жетістіктеріме жетіп алып, иншалла олимпиададан ұтсам, ары қарай көре жатамыз. Бәрекелді. Енді бағдарлама төрінен табылып, осындай мазмұнды сұхбат бергендеріңізге алғыс айтамыз. Сіздің еңбегіңізді ақтап, осы еліміздің атын әлемге паш ететін шәкірттеріңіз көп болсын дейміз. Сіздерге әрқашанда Алла берген жеңіс, жеңісті күндеріңіз көп болсын дейміз. Аман сау болыңыздар. Сіздерге де рахмет. Творчестволық жеңіс тілеймін сіздерге де. Рахмет. Сау болыңыздар. Бабалар сөзі ғұламалар, ойшылдар мен би шешендерден, ақын жыраулар мен сал серлерден мирас болып қалған ұлы тәрбие құралы бүгінгі ұрпаққа өнеге боларлық қанатты сөздер. Олардың ұлағатты сөздері, олардың даналық болжамы, ғибрат аларлық пайымдаулары бүгінде халықпен қайта қауышып жүрегімізден терең орын алуда. Жанымызға рухани азық сыйлап, көңілімізге сенім берер салиқалы сөздер топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Арнадан ажырамаңыздар. Көкірегі сезімді, көңілі ойлыға бәрі анық. Сенім құдіретті күш, тауды да қозғайды. Алған жарың жақсы болса, ат үстінен дүбірет. Алған жарың жаман болса, шиге кіріп, сыбыр ет. Әрекет етпей, арманға жетуді ойлау, егін екпей, оны жинау мен тең. Төрде отырып теріс сөйлегеннен бес, есікте отырып керіс сөйлегеннен бес. Қара ақылды қақ жарған жақсылардың белгісі. Данышпандықты танып, білген де данышпан. Қадірменді көрермен, жаңа күн ақпараттандық бағдарламасы сейсенбілік шығарылымын осы тұстан тәмамдайды. Бағдарламамызды www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан тамашалауларыңызға немесе жүктеп алуларыңызға болады. Сондай ақ телеарнамыздың кез келген хабарын YouTube желісінен де көруілеріңізге мүмкіндік бар. Ертен сағат 14:00-де біздің арнада қайта жолыққан шағай. Аман саулықта болайық. Сағындым да сені, әрде шыным.
сырын сезбесең.